қайсы хикаясы Муэліф, Эврия оғлы Гүзел яс күнуеді. Миндат ве Айше бақчыға келділер. Экі қардаш теректен қайсы жейділар. Оларыны яқшы юуы башамаға башладылар. Мейвалар пек лезетлейді. Бұл мейваларының дадыны бегеніп ашаған Айше – раббим саңа шүкірлер олсын инсанлар үчүн не гүзел жерлер яраткансың деди керчектен де ойле аллахка не қадар тешекүр этсен аздыр деді мидад соң бір қайсы алып, қардашым, бұл чегірдегіні алып айшадан сурады бак кардашым бул чегирдекни топуракка көмсек не чыгар «Бір қайсы тереги чыгар жабап берди айше бул кайсы тереги не кадар мива О, юзлер жеми ба берір. Сенелеріні есапқа алсақ, біндер же қайсы берір. Доғыры, я о біндер же қайсының чегірдегіні топыраққа ексек, не олыр? Біндер же қайсы терегі чықар, соң бір қайсы бақчасы олыр. Недат айшыге бақты. Еліндегі қайсы чегірдегіні текрар оңа көстерді. Демек, бұл уф ачык ічінде ичинде қайсы бақчылары сақланған, деді. Вай, бұл ақылға акылга жақшы, деп айретленді аше Аллағым, сен не бүйюксуң бир чегирдек ичинде бақчалар сыктыргансың илбет деді мидат Оның күчі, оның исрарлы құдіреті пек бұйық қонушма екі қардашыны пек ежанландырды. Ашағын қайсыларының дады да гүзел көрінді. Көк мауы юзынен оларға баққан кебі еді. Хафиф елчік сачларыны оқшады. Юреклері қуанчыға толды.